Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Альсейтов Амангельды Гумарович. Кезекті сабағымыздың тақырыбы берілген өрнектің мәнін тап. Сонымен есептің шарты берілген санды өрнектің мәнін табыңыз квадраттық түбір астында 3 минус түбір астында 5-тің квадраты. Осы санды өрнектің мәнін табу қажет. Шешуі. Алдымен өрнектің немесе санды өрнектің квадратының квадраттық түбір есептеу формуласын қолданамыз. Ол мына формула: а квадраттың квадраттық түбірі а-ның модуліне тең. Себебі квадраттық түбірден теріс сан шықпайды. Осы ережені берілген есепке қолданамыз. Бізде а-ның орнында 3 минус түбір астында 5 тұр. Сондықтан квадраттық түбірден 3 минус түбір астында 5-тің модулі шығады. Әрі қарай біз 3 минус түбір астында 5 саны оң сан ба, теріс сан ба, соны анықтаймыз. Оны қалай анықтаймыз? Біз білеміз, егер а саны б-дан үлкен болса, және б нөлден үлкен болса, яғни 2 оң сан берілген болса, онда олардың үлкенінің квадраты кішісінің квадратынан үлкен болады. Яғни а бұдан үлкен болса, онда а-ның квадраты б-ның квадратынан үлкен болады. Және 2 оң санның қайсының квадраты үлкен болса, сол сан үлкен болады. Яғни кері бағытта да ереже орындалады. 3-тің квадраты 9-ға тең, ал түбір астында 5-тің квадраты 5-ке тең. 9 5-тен үлкен, сондықтан 3 түбір астында 5-тен үлкен. Олай болса, бізде 3 минус түбір астында 5 оң сан болып тұр. Сондықтан оның модулі, яғни мына санның модулі өзіне тең. Сонымен есептің жауабы 3 минус квадраттық түбір астында 5. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта санды өрнектің мәнін есептеуге бір есепті толығымен қарастырдық. Бұл жерде айырманың квадратының квадраттық түбірін есептеу қажет болды. Біз жоғарыда аталған ережелерді қолданып, есепті толығымен шешіп, жауабын алдық. Сіздерге түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер сұрақ болса, комментарийге жазыңыздар. Әдеттегідей, әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге, уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.